Шығыстың басты арнасы Алтай телеарнасына биыл 65 жыл. Бұл қазақ телевизиясының тарихында Алматы студиясынан кейін ашылған алғашқы телеарна. Облыс орталығында телеорталық салу туралы қаулы 1956 жылы 21 қарашада қабылданған. Сол уақыттан бері арна ұжымы көрермендерге сапалы өнім ұсыну үшін талмай еңбек етіп келеді. Студияның дамуына үлес қосқандардың бірі Асира Нажмадинова. Мектеп қабырғасына жүргенде ақ бір ғана мамандықты таңдаған Асира Нажмадинова журналистика саласына еңбек өтілінің 35 жылын арнады. Қарағандының шет аудандық газетінен басталған жолы Шығыс Қазақстан облысында жалғасты. Радио мен телестудия арналарында табан аудармастан 32 жыл қызмет етті. Қатардағы тілшіден басап директордың орынбасары, бас редактор, аға редактор, шеф-редактор атауларымен мәлім қызмет сатыларынан өтті. 2000-ші жылдардың басында телеарна көп өзгерді, жаңа леппен тынысы кеңейді. Жалынды жастар келді. Соңғы 20 жыл бедерінде десек, мұнда көптеген ауыз толтырып айтарлықтай жаңалықтар мен өзгерістер болды. Әсіресе қазақ тілінің тынысы кеңейіп, редакция талай талантты жастарды өзіне қызметкер ретінде қабылдады. Олардың алды қазір республикалық, облыстық, шетелдік бұқаралық ақпарат құралдарында қызметте. Таным тағылымы терең телеарна журналисті шыңдады. Өмірі сан қилы тараудан тұратын адамдармен жүздестірді. Жанына жақын тақырыпта осы ет. Тіршілік тізгіні, ақжаулық әлемі, көз көргендер, жүз таныс, шежіре, Алтай есімдері тәрізді бірнеше хабар бағдарламалары көрермен жүрегіне жыл ұялады. Сонымен қатар әдебиет, мәдениет, денсаулық мәселелері де автордың қаламынан тыс қалмаған. Біз өзіміз ізденіп, өзіміз сол керемет деген бір-бірімізден асып түсетін тақырып тапсақ қой деп тыным таппайтынбыз. Асира Нажмадинова ұжымда кәсіби білімді, білікті маман ретінде танылды. Бірбеткей мінезді, турашылдығымен ерекшеленді. Бұл қасиеттері апайдың телеарна тарихында өзіндік ізін қалдырды. Төгілген тер текке кетпеген, облыстық республикалық деңгейлерде лайықты бағаланды. Шығыс Қазақстанның мақтанышы Алтай телеарнасы өмір көшінен қалмаған байырғы мекеме. Қабырғасында мыңдаған адам еңбек етті. Әлі де сол жүрісінен жаңылмаған телеарна биыл өзінің 65 жылдығын тойлап отыр. Әдемі көктем кезінде келген мерейтой құтты болсын. Әркімге тек қана жақсылық тілеймін. Бас амандығын, бауыр бүтіндігін тілеймін. Асира Нажмадинованың мектебінен өткен мамандар бүгінде білікті тілшілер. Шәкірттері ұстаздарын мақтан тұтады. Асира Нажмадинова жас журналистерге әрқашан бар білгенін айтып, жиналған тәжірибесімен бөлісуге дайын. Зинастырғазыева, Саяжарасқызы, Алтай ақпарат.